Бойцы у нас пока в главном карте не самые опытные, но зато очень известные, что тоже очень важно в современном мире ММА. И посмотрим за тем, как Ахтуре Батырбек обещал, что он будет идти к чемпионскому поясу Лиги Октагон, то что он не просто медийная личность, то что он еще и в первую очередь боец. Но посмотрим, как он сегодня справится с Шерханом Адилом. Шерхан, у него серьезная база бокса. Это только в ММА у него рекорд 1-2, но многие свои бои Шерхан также проводил и в боксе. И поэтому посмотрим за тем, как бойцы сегодня себя покажут. И очередное, это, кстати, противостояние в наилегчайшем весе. 56 килограммов буквально забит до отказа в Лиге Октагон. И посмотрим, может, сегодня Ахтуре кого-нибудь даже вызовет. Қызық жекпе-жек болады, бірақ енді алдыңғы ерасылдардың жекпе-жегіне қарағанда бұл жекпе-жегі ондай бір тәжірибелі спортшылар. Енді Шерханды қарап отырсам, 3 жекпе-жектің біреусін ғана жеңіске жетіп, екеуінде жеңілісті болыпты. Ахтуре 2 жекпе-жекте өткізіп, екеуінде де жеңіске жеткен екен. Енді қазір Шерханның күрес әртістерінен хабар жоқ екенін көрініп тұр партерда. Дұрыс емес қорғаныс болып жатыр, басын қысып отыр, жаңа аяқтармен жұмыс істеу керек еді партерда. Шыны керек, партерда дұрыс тәжірибесі аз екен. Көрінді. Ну и да, Ахтуре Батырбек занимается в алматинском зале Тамерлан, а представители клуба Тамерлан как раз таки делают большой упор на борьбу. Поэтому думаю, что сегодня Ахтуре Батырбек... Тригонниктің шынтақты беріп қойды, шынтақты бермей керек. Очередной финиш в первом раунде. Шерхан Адилов не показал абсолютно ничего в партере, чем легко воспользовался Ахтуре Батырбек. И это уже 5-я победа в первом раунде на сегодняшнем турнире. Енді Ахтуре дұрыс жасады деп ойлаймын, себебі енді жаңа Шерханды таныстырған кезде жаңа бокстан хабары бар деп айтты. Сондықтан боксермен стойкада жүрмей бірден әлсіз жері күрес болғандықтан күрес арқылы. Весьма динамичном, быстром бою. В первом раунде на 1 минуте и 27 секунде победу удушением треугольником одержал боец из красного угла октагона Ахтуре Батырбек.